қазақстандықтардың банктердегі депозиттерінің көлемі сәуірде 13 триллион теңгеге жетті бұл былтырмен салыстырғанда он процентке көп деп хабарлайды рейнкинг порталы азаматтар қаржысын сақтау үшін елдегі 22 банктың 18-ін таңдаған екен депозит көлемінің өсімі бойынша мемлекеттік отбасы банкі көш бастап тұр тұрғын үй құрылыс жинақтарына маманданған бұл қаржы мекемесіндегі депозиттер көлемі 45 процентке ұлғайған осылайша баспана сатып алуға ниеттенген қазақстандықтар екі триллион теңгеден астам қаражат жинақтаған еске салсақ отбасы банкі биыл екінші деңгейлі банктер қатарынан шығарылып ұлттық даму институты мәртебесіне ие болды қазақстандық банктердің жиынтық депозиттік портфелінің елу бір проценті жеке салымдардың үлесіне тиесілі